Банкоматтан ақша алушылардың ізіне түскен алаяқтардың тұзағына алматылықтар жиелігуде. Төлем карточкаларындағы мәліметті ұрылар ұтымды пайдаланып, ақшаны жымқырып жүр. Ол үшін айлакер 400-ден астам әдістің бірін таңдап, өз құрбанын қақпанына түсірет. Бил халықаралық дәрежедегі алаяқты Алматыда қолға түсірген болатын. Болгария республикасының азаматы сот шешімімен 5 жылға бас бостандығынан айырылып, мүлкі тәркіленді. Қылмыс үстінде құрықталған Мирослав төлем карточкаларындағы мәліметті жымқыратын 400 тәсілдің бірі скиминг құралын таңдаған екен. При поступлении такого сигнала бізге қандай да бір дабыл түскен жағдайда жедел топ қауіпті қондырғылардың орнатылу фактісін тексереді. Себебі кейбір жағдайда мұндай мәліметтер жалған болып шығады. Егер жалған құралдардың орнатылғаны расталса, тиісті шаралар ұйымдастырып, алаяқтарды қолға түсіреміз. Алаяқтар банкоматта скиммер арқылы магнитті өрістегі немесе чиптегі мәліметтерді жинайды. Ол үшін карточка өткізілетін орынға жапсырма құралдарды орнатады. Сондай-ақ пернетақта панеліне де жалған құралдарды бекітеді екен. Жиналған мәліметтер бойынша айлакер пластикалық карточканы көшірмесін дайындауға кірісет. Ал пин-кодты білу үшін көрінбейтін бейне камераларды пайдаланады. Тұзаққа түспес үшін мамандар ең қарапайым ережені естен шығармаған жөн дейді. Тапқан табысыңызды ұрыларға жем қылмау үшін пин-кодты терер алдында бір қолыңызбен пернетақтаны жауып тұрыңыз. Ең тиімдісі банк мекемелеріндегі немесе сауда орталықтарында орнатылған банкоматтарды пайдаланыңыздар. Мошенники, как уже впоследствии стало известно, алаяқтар ұзақ уақыт бойы дайындалып, таңдаған әдістерін жетілдіріп жүреді. Олар біздің банкоматтарды зерттеп үлгерген. Арнайы скиминг қондырғыларын орнатуға ыңғайлы банкоматтарды таңдайды. Сондықтан төлем карточкаларын пайдаланар алдында абай болыңыздар. Мұндай тәсілдерін іске асыратындар көбінесе шетел азаматтары. Ел аумағында банк алаяқтары ағымдағы жылы көбейген екен. Сондықтан күдіктенген жағдайда мамандар көмегіне жүгінуді ұмытпаңыздар. Гауһар Омарбек, Арсен Сандыбаев, Алматы телеарнасы.